Нұрайлы өлке Атырауда биылғы маусымнан бастап агротехникалық колледжде білім алып жатқан студенттер жер игеруге кірісті. Енді жастар жағы жазғы демалысын өндіріспен сабақтастыратын болды. Олар бір жағынан көкөніс өсіріп пайда табады, ал тұтынушыларға сапалы өнім ұсынады. Биыл олар 4 гектар алқапқа көкөніс пен бау-бақша дақылдарын егіп жатыр. Дала жұмыстарына қажетті ауыл шаруашылық техникалары мен құрал-саймандарды оқу орны берді. Студенттер үшін 3 мезгіл тегін ыстық тамақ пен жатын орын қарастырылған. Жастардың тұңғыш бригадасына биыл 15 адам мүшелікке өтті. Егер жермен жұмыс істеуге ынталы жастар көп болса, келер жылы өңірде жастар қозғалысын ұйымдастыру жоспарланып отыр. Осы жерде жастар өздерінің жұмыстарын жасайтын болады. Егін егіп, сол шыққан егінді болашақта сатып, содан өздері жалақы алатын болады. Біз ойлаймыз, осы жобаны жүзеге асыру арқылы жастарды жалпы егінге, ауыл шаруашылығына тартудың мүмкіндігі туады деп. Себебі қызығушылығы жастардың қазіргі таңда ауыл шаруашылығына өте төмен.